Ақиқат, сүйіспеншілік, дұрыс әрекет, ішкі тыныштық, қиянат жасамау, барлық адам баласын біріктіретін, бейбітшілік пен келісімде өмір сүруге көмектесетін жалпы адамзаттық құндылықтар. Шындықты айту тек жақсы және қажет заттарды ғана айту, басқаларда жақсылықты іздеу, қарапайымдылық, оптимизм, кішіпейілдік. Ішкі тыныштық, сыпайылық, ой тыныштығында отырып үйрену, назар салу, шыдамдылық, тәртіп. Қиянат жасамау, әрқашан көмектесу, жан-жануарларға қамқорлық жасау, қауіпті заттармен ойнамау, топпен жұмыс істеу, бірлік. Сүйіспеншілік, бәрін жақсы көру, отбасындағы сүйіспеншілік, жан-жануарларды жақсы көру, ақ көңілділік,